Мемлекеттік қызметтерді электронды түрде жетілдіру аясында жұмыспен қамту бөлімі азаматтардың мемлекеттік қызметтерге еркін қол жетімділігін автоматтандыру бойынша жұмыс жүргізуде. Бүгінгі таңда Петропавл қаласының жұмыспен қамту бөлімі 16 мемлекеттік қызмет көрсетеді. Оның 11-ін электронды үкімет портал көмегімен алуға болады. Мемлекеттік қызметті алу туралы нұсқаулықтар кезең-кезеңімен жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің ресми сайтында немесе Петропавл қаласы әкімдігінің ресми сайтында орналасқан. Жұмыспен қамту орталығының және жұмыспен қамту бөлімінде өзіне өзі көмек көрсету бұрышы бар. Онда бір реттік пароль мен немесе электрондық сандық қолтаңбаны қолдана отырып мемлекеттік көмекті онлайн режимде алуға болады. Мемлекеттік қызмет көрсетуге көмектесетін кеңесшілер бар. Жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі Театральная көшесі 36 мекен жайында орналасқан. Жұмыс уақыты таңертеңгі 9-дан кешкі 6:30-ға дейін.